Тесла компаниясы акционерлерінің бірі, оның басшысы Илон Маскты сотқа берді. Ричард Торнетта кәсіпкерді 2018 жылы еңбек шартын бұзды деп айыптап отыр. Оның пікірінше, Маск өзінің бірлестіктегі ықпалын пайдаланып, осындай келісімге қол жеткізген. Бірақ шартта көрсетілгендей, жұмысында көп болмаған дейді. Осыған байланысты соттан оның жалақысына қатысты белгіленген келісімнің күшін жойып, ол бойынша алған 56 миллиард доллар сыйақыны қайтаруды талап етуде. Алайда компания басшылығы Масктың міндеті жұмыста көп отыру емес, оның дамуына қол жеткізу және кәсіпкер бұл істі өте жақсы атқарып келе жатыр деді.